Отандық ғалымдар жаңа дәуірдің аккумуляторын құрастыруда, оның қолданыс аясы кең болады деген жоспар бар. Мәселен, қарапайым смартфондар мен гаджеттерді тіпті электромобильдерді де қуаттауға болады дейді өнертабыс авторлары. Бұл жоба Назарбаев университетінде өткен 5-ші халықаралық ғылыми конференция қонақтарының қызығушылығын тудырды. Ғалымдар бас қосуына әлемнің алпауыт елдерінен білікті мамандар келді. Жаханның жаңа технологиясын жасаушылар өздерінің тың дүниелерін көрсетіп, тәжірибе алмасуға дайын екендіктерін байқатты. Литий күкірт батарея жалпы барлық бүгін дейін дамытылған аккумулятор арнасына энергия тығыздығы ең жоғары аккумулятор. Басқызбен ол бір аккумулятордың бір белгілі салмағында қазіргі аккумуляторға қарағанда 10 есе артық энергия сақтай алады. Сол жаңағы мысалы телефондарыңыз 10 есе ұзақ жұмыс істейтін болады бір зарядтан.